Қазақстан мен Қырғызстан шекарасындағы Қордай бекетінде жүк көлік жүргізушілері наразылық танытып отыр. Айтуларынша, оларды 6 күн бұрын тауар мен құжаттың сәйкестігін тексереміз деп, кіріс басқармасының мамандары тоқтатқан. Бірақ өздері тиелген тауарды түсіріп, 4 күн демалысқа кетіп қалды дейді. Ал асауқатсыз жарты жолда қалған азаматтар бұл бірінші рет емес деп жыларман. Ни горячего чаю, ничего, ни туалета нормального, ничего нету. Бұл 6 күннен бері аязда көлігімізді өтінуге мәжбүрмізде башуланған жүк көлік жүргізушілері. Олар Қырғызстаннан Ресейге киім кешек, аяқ киім сынды халық тұтынатын тауарларды тасымалдайды екен. Айтуларынша шекарадан өткендерінде Қазақстанның кірістер басқармасы тауар мен құжаттардың сәйкестігін тексереміз деп тоқтатыпты. Бірақ содан бері ешқандай қозғалыс жоқ дейді. Жауапты мамандар тіпті тиелген жүктерін түсіріп 4 күн демалыс деп есікті тарс жауып кетіп қалғанын айтады. Надо прекратить этот бардак. И надо довести до конца, чтобы нас, транзитщиков, не трогали. Мы все ведем груз в сроки. За каждый срок нас наказывают. Мы не зарабатываем миллионы, чтобы нас наказывать. Кірістер басқармасы мамандары тоқтатылған көліктердің көбі салықтан қашу үшін транзиттік деп қағаз алып тауарларды Алматы, Тараз сынды қалаларға сатып кетеді дейді. Қазір тіпті кейбірі тасымалдап бара жатқан тауарларын көрсетпей отыр екен. Ал 6 күн күтуі біздің кесіріміз емес деп ақталды. Тексереміз мобильный группамен. Оны анықтау үшін складқа қоямыз. Просмотр жасаймыз. Не жұмысты біз уже маусым айынан бастап істеп отырмыз оны. Жүргізушілер тауарды 6 күн кешіктіргеніміз үшін айыппұл арқалайтын болдық деп күйінеді. Ал тексеріс жұмыстары тек бүгін түс ауа басталған. Әзірге олардың шыдам шырағын жағудан өзге амалы жоқ сыңайлы. Нұрболат Жаңабекұлы, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Жамбыл облысы.